через не хочу сұрап отыр ғой дейді. Өзі білсін, маған бәрібір. Мне без разницы. Просто қараңыздаршы, бір шанс бере салу оңай ол. Хорошо деп кешіре салу оңай, түсінесіздер ма? Бірақ менің сол қиналған күндерім әлі мен көз алдымнан кетер емес та. Мен до такой степени депрессияға түсіп кеткен күндерім да. А енді просто кешіре салу да қиын маған, кешірмеу де қиын маған, түсінесіз бе? Серікке қыз көп. Мен бұл жерде әңгіме айтып жатқан жоқпын. Серікке қыз жоқ деген, ондай тема болып жатқан жоқ бұл жерде. Маған да табылады, Серікке де табылады. Ешкім бұл өмірде жалғыз қалмайды. Мәселе вообще бұндай емес қой. Хайп керек болған дейді. Ойпырмай. Хайп үшін мен 4 күн ұйықтамаған ғой онда, я? Уже басқа қыздарға көз салып отыр. Отыра берсін, пожалуйста, мне без разницы. Маған бәрібір. Суреттерді салмаймын Серікпен ешқандай да. Мен барлығын өшіріп тастағанмын. Мен Серікке де айтқам, өшіріп таста деп, ол өшірмеймін деді. Кешіріп керек емес, нағыз қиналғанда қасында болу керек еді. Барлығы Серікке байланысты. Серіктің өзінің қателігін қалай түсінгеніне байланысты. Бұл қателікті қайталамайтынына байланысты. Я аманмын, жағдайым жақсы. Вы сильная, спасибо. Просто жан-жақта ойлап жатырмын, қалай болады. Просто так беріле салғым да келіп тұрған жоқ. Просто так кешіре салғым да келіп тұрған жоқ. Маған ойлану керек, өйткені бұл жерде менің өмірім ғой былайша қарап тұрғанда. Соттау керек, алаяқтарды жарнама істеп отыр жасына. Серікке бір мүмкіндік берші дейді. Я сөйлесіп көреміз. Серік маған әлі хабарласқан жоқ, эфирден шыққаннан кейін. Он показал свое истинное лицо дейді. Самое главное, ты же свое доказала. Да. Ол ошибкасын түсінсең дейді. Серік сенде қыз таппай дейді. Ертең барасыз ба дейді. Білмеймін. Айтып тұрмын ғой, барлығы Серікке байланысты.